Сәлем достар, бүгін сіздермен бауырсақтың ең жақсы шығатын рецептісімен бөлісетін боламын. Осы рецептпен бауырсақтар үлпілдек, доп-домалақ болып піседі. Ең алдымен ыдысқа жылы сүт құямыз. Сүт міндетті түрде жылы болуы керек. Ашытқа саламыз. Тұз саламыз. Қант саламыз. Қаймақ. Содан соң майонез саламыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Електен өткізіп ұн саламыз. Електен өткізіп салсаңыздар, қамыр әдемі көтеріледі, әрі үлпілдек болып шығады. Содан соң барлығын осылай қасықпен жақсылап араластырамыз. Ең бастысы ұнды көп салмаңыздар, қамырымыз жұмсақ болып шығуы керек. Қамырымыз дайын болды. Енді осылай үстін жауып, жылы жерге қоямыз. Шамамен жарты-бір сағаттан соң егерде қамырымызды қайта бір рет қайтаратын болсақ, қамырымыз одан да әдемі болып көтерілетін болады. Міне қамырымыз көтерілді. Енді қолымызбен жинап, бірнеше бөлікке бөліп аламыз. Бір бөлігін алып, қалған бөліктерін міндетті түрде бетін жауып, шетке қоямыз. Енді бір рет қана осылай азғантай ұн сеуіп, қамырымызды жаямыз. Қалыңдығы шамамен 5 мм болу керек. Ұн көп себудің қажеті жоқ, себебі бауырсақтарымыз қатты болып қалуы мүмкін. Міне мен жайып болдым, қалыңдығы шамамен осылай болу керек. Сосын осылай бауырсақты домалақ етіп кесіп шығамыз. Мен мұнда арнайы форманы қолдандым, стаканмен кесек те болады. Дәл осылай екінші қамыртты жайып шығамыз. Бауырсақты өз қалауыңыз бойынша ромбик етіп кесіп алсаңыз да болады, бірақ маған осылай дөңгелек болып піскен бауырсақтар өте қатты ұнайды. Сол себепті мен барлығын дөңгелек етіп кесіп аламын. Кесіп болған соң беті кеуіп қалмас үшін осылай жауып, тағы да 10-15 минутқа қойсақ, онда бауырсақ тағы да көтерілетін болады. Енді табамызға май құйып қыздыратын боламыз. Табада май жеткілікті мөлшерде болғаны дұрыс, сонда бауырсақтар әдемі көтеріліп, шар ұқсап пісетін болады. Осылайша бауырсақтың екі жағын қызартып, жақсылап пісіріп аламыз.
Бауырсақтар осылай әдемі көтеріліп, топ-томалақ үлпілдек болып шығады. Сіздер де осы рецептпен жасап көріңіздер. Алдағы жаңа рецепттерімді жіберіп алмас үшін қоңырауды басып, каналға жазылуды ұмытпаңыз.